Ауыз суы мен газ жеткізу басты назарда. Қазір Түркістан облысында инфрақұрылыммен қамтамасыз ету жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Бүгін 7-ші шақырылымдағы облыстық мәслихаттың 14-ші сессиясында осы мәселе басты тақырып болды. Өңірдегі халыққа тіршілік нәрі мен өркениет игіліктерін жеткізу қалай жүзеге асуда? Түркістандағы тілшіміз Нұрмахан Кенжехан толықтырып айтып береді. Өткен жылы облысымызда 52 елді мекенді ауыз сумен қамту үшін жоспар жасалды. Бұл мақсатқа 12 миллиард 700 миллион теңге қаржы бағытталды. Нәтижесінде 20 елді мекен ауыз сумен қамтылды. 8 елді мекенде тозығы жеткен су құбырлары қайтадан жаңартылды. Енді жыл қорытындысымен облысымызда 841 елді мекен 717 елді мекен ауыз сумен қамтамасыз етілетін. Бұл қалаларда 99 4%. Ал елді мекендерде 93.3% жетіп отыр. 2022 жылға жоспарға ауыз сумен қамтамасыз ету саласы бойынша 38 нысан құрылысына ұлттық қордан 15.8 миллиард теңге бөлінді. Дегенмен шалғай жатқан халық саны өте аз елді мекендерге су жеткізу әлі де болса өзекті. Мұндай мәселелерді шешудің бірнеше жолы бар. Біріншісі автономды жабдықтар арқылы құдық қазу, екіншісі Өгем өзенінің суын пайдалану. Өгем өзенінде жаңағыдай плотина салып жатыр, саламыз деген жоба бар қазір. Оны жаңағы Сейітжан мырза айналысып отыр. Сол плотина салынатын болса, содан ары қарай 5 аудан содан су ішетін болады. Бұл үлкен жоба, үлкен жоба. Оны қазір құжаттар дайындалды. Сол кезде Мақтаралда, жетісайда бір жағындағы елді мекендерде таза су ішетін болады. Бірақ үлкен ұзақ мерзімді жоба. 2021 жылы табиғи газбен қамту жұмысына ұлттық қордан 15 миллиард теңге бөлінді. 28 нысан пайдалануға берілді. 34 нысан биылға өтпелі. 2022 жылға 50 нысанның құрылысына 12 миллиард теңге қаржы жұмсалады. Олар бізге газ бергісі келмейді. Олар экспортқа жібергісі келеді. Бір куб газ бергісі келмейді. Әр агрессті қосу үшін қаншама күрес болды үшін. Президентке дейін бардық біз. Сөйтіп қазір 90% қостық. Бұл енді көз алдымызда тұрған нәрсе ғой. Біз соған көп күш жұмсадық. Сол сияқты мынау Түркістанды өзін алып қараңыздар. Көк түтін болатын қыстай, көк түтін осыдан бір екі жыл бұрын. Содан қаланың газдандыру мәселесі басталды. Барлық көшелерге тарттықпыз магистрат басшы 100%. Алдында келіп отырған үйдің алдында трубадан үйге тартуға жұрттар қиналды. Оның қаржысын төмендеттік, тарифін төмендеттік. Қазір 90% газдандырылған жеке секторда бар. Соған көп күш жұмсадық біз. Қазір көрмейсіздер ма қаладағы ешқандай түтіннің иісі де жоқ. Жалпы мәслихаттың 14-ші сессиясының күн тәртібінде 22 мәселе қаралды. Оның 18-і бойынша нақты шешім шықты. 4 мәселе 2 аптадан соң сессияда қайтадан қаралатын болды. Нұрмахан Кенжехан, Ескендір Әбдірайымов, жаңалықтар Түркістаннан.